Қазақстан қайта құру банкінен 346 миллион евро қарыз алады. Бұл ақша ұлттық қорға иек артпай, әлеуметтік саланы тұрақты түрде қаржымен қамтуға жұмсалады. Бүгін мәжілісте Қазақстан Республикасы мен Халықаралық қайта құру даму банк арасындағы келісімді ратификациялау туралы заң жобасы екінші оқылымда мақұлданды. Қазір бізбен тікелей байланысқа Сәбит Әлдебай шықты. Сәбит, сөз өзіңде. Сәбит, қаржы министрі Ерлан Жамабаевтың айтуынша, еліміздегі бюджет тапшылығы артып отырған жоқ, керісінше жыл сайын жалпы ішкі өнімге шаққанда бұл көрсеткіш азайып келеді. Сыртқы қарыз бұл жалпы ішкі өнімнің 3,3%-ын құраса, келесі жылы 2,7%-ға дейін түседі деген болжам бар. Негізінде бюджет тапшылығы болмас үшін керек қаражатты ұлттық қордан толығымен жабу қажет. Алайда бұл заң бізге ұлттық қорға түсетін қаражатты барынша сақтауға мүмкіндік береді. Біздің бюджет тапшылығы жалпы егерде дүниежүзінің масштабымен қараса, ол түк емес 3-3% деген, және біздің сыртқы қарыз айтып отырмыз, 24-25%-тен аспайды. Американың, Европаның елдерінің сыртқы қарыздары жалпы ішкі өнімнен 100%-тен асып кетеді. 150-140%-ке дейін кете береді. Халықаралық қайта құру және даму банкінің несиесі Қазақстанға 345,7 миллион евро сомасында 11 жарым жылға өтеу мерзімімен және оның ішінде 2 жарым жылдық жеңілдік кезеңімен беріледі. Дархан, әзірге менде ақпарат осы.